Армысыздар. Бүгін мен тағы да ұлттық мүдде туралы бір тақырыпты көтергім келеді. Ол тақырып туралы бірде-бір жерлерде айтылып жатқан жоқ, ол тақырыпты көтеріп жатқан жоқ. Сізді де шақырамын түрлі осындай бейнероликтерді түсіріп, таратып, барған жерлеріңізге ол тақырыпты көтеруге. Кейбірлері айтады, міне біздің фамилиямызда ова деген нәрсені аяғын алып тастау керек дейді. Иә, ол айтудың, ол ойдың жөні бар. Дегенмен де біз кеңес одағында бізге қазақтарға берілген бүкіл жалған фамилиялардың барлығын алып тастау керекпіз да, сонымен біздің фамилиямыз ретінде біздің руларымыз жүру керек. Мысалы, сіз Болат болсаңыз және сіз Дулат руынан болсаңыз, Дулаттың ойығынан болсаңыз, сіздің құжатыңызда Болат Керейіт ойық деп жазылып тұру керек. Атыңыз мысалы сіздің Мыңжасар болса, Найман руынан болсаңыз, Найманның Матайынан болсаңыз, сіздің атыңыз Мыңжасар, Найман, Матай болу керек. Раушан болсаңыз, Дулат руынан, Сықымнан, Дулаттың Сықымынан сіздің құжатыңызда Раушан, Дулат, Сықым деп жазылып тұру керек та. Ойымды түсінген шығарсыздар. Әрі қарай оны көптеген ұлттардың өздерінің танымалы фамилиялары бар. Мысалы, біз армяндарды Ян деген олардың тегінің аяғынан білеміз. Грузиндерді Швилиден аяқталады. Жаңағы поляктардікі көбіне Чдан аяқталады. Украиндықтардікі Ихтан аяқталады көбінесе. Безуглых деген сияқты сондай нелерді. Ирландықтардың фамилияларының алдарында одан басталады. Онил, Отул, Обрайен, Орайли деген сияқты. Исландияда әйелдердің фамилиялары Дотирден аяқталады, ер азаматтардың фамилиялары Соннан аяқталады, Сеннан аяқталады. Швецияда да Сон, Сенмен аяқталады фамилиялары. Орыстардың фамилиялары Овамен аяқталады. Сонда біздің де өзіміздің танымалы сондай фамилияларымыз болу керек. Біреу айтса, мынаның барлығы ой трайбализмді көбейтіп жібереді, ол трайбализмге жатады десе, біздің Қазақстанда трайбализм онсыз да көп. Ол мысалы қазақтарға сіңбей отқан өзге ұлттардың орталарында трайбализмдер көп. Олар мыналар қазақ деп бөліп отырады олар ше. Біз мынандаймыз, біз орысша сөйлейміз, біз крутоймыз деген сияқты оларда сондай трайбализм бар өзге ұлттардың өкілдерінде. Қазақ болғылары келмесе болмай ақ қойсын, маған оларға былайынан айтқанда бәрібір, күл болмаса бүл болсын, елден кетемесе кете берсін, есіктің ар жағынан жауып. Міне, сонымен қатар бізде заң болу керек аттар туралы. Мына біздің қазақы аттарымызды сақтап қалу үшін арабша аттарды, европалық аттарды, орысша аттардың барлығына тыйым салатын заң керек та. Ондай заңдар мысалы тіптен Европаның елдерінде де бар. Мысалы Данияда заң бойынша балаға данның аты емес нәрсені беруге болмайды. Аман болайық, қазағым.